Павлодарда шыбын шіркейді олау науқаны басталды. Дезинсекциялық жұмыстар Ақсу қаласы аумағындағы Теплая өзенінде жүргізілді. Ауа райы қолайлы болса, бұл шаруа Май және Ертіс аудандарында да жалғасын таппақ. Шыбын шіркейлерге қарсы дезинсекциялық шара Павлодар және Ақсу қалаларын қамтып қана қоймайды. Биыл өзенді бойлаған 9 ауданда жүргізіледі деп күтілуде. Мамандардың айтуы бойынша жұмыс ауқымы айтарлықтай кеңейген. Қансорғыштарға қарсы шаралар жер, әуе және өзенде жүргізілуде. Бүгінде биологиялық препараттың 200-ге жуық тоннасы әзірленіпті. Биологиялық суспензия дәрісін, бактицид деген, соны Ертіске суға салуымыз керек. Сол уақытта осы дәрі пайда болады. Шіркеулерді бәрін жояды. Шуардың алдында шіркей бәрлігі, шіркей де сармаса да жойылып кетеді. Сондықтан біз бұл адамдардың әсер етпесін үшін, адамдар жақсы демалу үшін, сол сармаса ұшып кетпей, сармаса шіркей ұшып кетпей, сол жұмыстарды өткізіп жатырмыз. Қансорғыштармен күрес шарасына қарастырылған қаражат та қомақты. Биылғы науқанға 600 миллион теңге бөлініп отыр. Ақшаның мақсатты жұмсалуын халық қалаулары бақылайтын болады. Наша миссия проконтролировать работу. Біздің міндетіміз мердігер компанияның жұмысын тексеру. Бөлінген қаражының тиімді пайдаланғанын, пайдаланбағанын бақылау. Жұмыс осы қарқынмен жүргізілсе, биылғы жазда тұрғындар шыбын шіркейге жем болмайды деп сенеміз. Что это действительно бактицид? Мамандардың айтуынша, Ертістің жоғарғы ағысына 23 тонна препарат құйылады. Жалпы қансорғыштарға қарсы жұмыстар жаз бойы жүргізілмек. Зұлқарна Ермұратлы, Гүлмира Бақтиярова, Қанат Ахметжанов, Ертіс ақпарат.